Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәулен қызы. Бюджетті өзгерту қиын дейді мәслихат депутаттары. Астанада саяси коммуникация тақырымында өткен конференцияда мәслихат депутаттары бюджет мәселесін талқылады. Неге мемлекеттік органдар бюджет қаражаты жайында ақпаратты жасырады? Сарапшылардың айтуынша, мемлекеттік орган қызметкерлер үшін біліктілігін арттыру курстарын өткізу керек. Мысалы, баспасөз хатшылары бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс істейтіндермен, қоғам өкілдерімен өткізген жөн. Мәслихат дегеніміз жергілікті жердегі шағын парламент. Мәжіліс пен сенат депутаттарынан айырмашылығы, мәслихат депутаттары жалақы алмайды. Бұл олардың қоғамдық жұмысы болып табылады. Яғни мәслихат депутаттары үшін болашақта бұйырып жатса парламент депутаттығына салынған сара жол. Жергілікті мәслихаттың жасап жатқан қызметі көп жағдайда қоғам назарынан қалып қояды. Осылайша мәслихат жұмысын қоғам мен бақтан жасырады. Осылайша мәслихат жұмысын қоғам мен бұқаралық ақпарат құралдарынан жасыратын сияқты. Басты проблеманың бірі қоғам үшін ашық жариялануы тиіс ақпараттар легін мемлекеттік орган жоқ жерден жасырып отырады. Қолында бар билікті пайдаланып, ақпаратқа қол жетімділікті шектеп отырғандар қуантпайды әрине. Какая информация по закону открыта, то есть какую информацию они должны предоставить? Заң бойынша қандай ақпарат ашық, қай ақпарат бізге жетуі керек, қандай ақпаратқа шектеу бар. Олар фейк тарамау үшін жасырмай ресми ақпарат беріп отыру керек. Депутаттар мен мемлекеттік органдар ақпаратты жасырып отырғанда фейктер мен қауесеттер тез тарап кетеді. Ал халыққа ашық ақпарат керек. Депутаттар халықтан нені жасырып отыр? Қазақстанда мемлекеттік органдардың ашықтығы өте төменгі деңгейде. Көптеген мәслихаттар әлі күнге дейін ашығын айтатын ақпаратты жасырады. Мысалы, өз бюджеттері жайында мәліметке келгенде құпиялық сақталады. Жергілікті депутаттар әкімдіктің отырыстарында мәслихат аппаратынан аса алмаймыз деп отыр. Сессии мәслихатов практически закрытые. Мәслихаттардың сессиясы жабық өтеді, онда ешбір сұрақ ашық талқыланбайды. Депутаттарға комиссияда талқылаңдар дейді. Ал бағы отырған сессияда ашық талқыламаңдар дейді. Бұл дұрыс емес қой. Талқылау ашық болу керек. Тіпті бюджетті де өзгерте алмаймыз. Әкімдік дайынын береді, соған дауыс береміз. Өкінішке орай сайлаушылар депутаттардың жұмысын көрмей отыр. Депутаттар мәслихат аппаратынан аса алмайды. Барлық сұрақты депутаттар емес, аппарат шешеді. Олар депутаттарға тәуелді емес, себебі бұлар мемлекеттік шенеуніктер. Олар бақпен жұмыс істегісі келмейді. Сондықтан Ақ жол партиясы мәслихат аппаратының қызметкерлерін тағайындамай, өзіміз сайлауымыз керек деп ұсындық. Әлі күнге дейін мәслихаттың журналистермен жұмыс істеуі бір жолға қойылмаған. Салдарынан қоғамда жергілікті жерлерде халық сайлаған мәслихат депутаттары құпия істермен ғана айналысады деген ой қалыптасады. Халықпен қоян-қолтық жұмыстың жоқтығы, бақ үшін ашық ақпарат бермеудің салдарынан мәслихат депутаттарының абыройы да артпай отыр. Себебі олар әкімдіктің айтқанынан шыға алмай басшылығып отыра береді дейді сарапшылар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Пара алды деп айыпталған Орал қаласындағы полицейге қатысты шығарылған сот үкімі қайта қаралды. Бұған дейінгі сотта Саяхат Тастілеуов айыппұл түрінде жазаға кесіліп, сот залынан босап шыққан еді. Ал Ресейден келетін астықты шекарадан кедергісіз өткізу үшін лауазымды қызметкерлерге пара берген Ринат Түксінбаевтың жазасы өзгеріссіз қалды. Қылмыстық істер жөніндегі сот алқасы пара алды деп айыпталған полицейлерге қатысты істі апелляциялық тәртіппен қайта қарады. Олар бірінші саттағы күн бойынша зейнеткерден пара алған үшін кінәлі деп танылды. Бұл үшін олар шартты түрде сотталды, ал пара берген зейнеткер 7 жылға темір торға тоғытылды. Жаза ретінде бұрынғы құқық қорғау органдарының өкілдері айыппұл төлеуге міндеттелді. Сот Саяхат Тастілеуовтың жазасын өзгерту туралы шешім шығарды. Оған 7 жыл бас бостандығынан айыру туралы жаза тағайындалсын. Жазасын орташа қауіпсіздіктегі мекемеде өтесін. Бұған дейінгі сотта Саяхат Тастілеуов айыппұл түріндегі жазаға кесіліп, сот залынан босап шыққан еді. Бұл шешім өзгеріп, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 336 бабы пара алу бойынша оған мемлекеттік қызметте жұмыс атқару құқығын өмір бойына шеттете отырып, 7 жылға бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалып, сот залында қамауға алынды. Ол қылмыс жасағанға дейін басшылықтағы лауазымды тұлға болған. Менің інім құқық қорғау органдарындағы білікті маман, сол себепті оған жала жабылып отыр. Біз бұл шешіммен келіспейміз, одан әрі қарай шағымданамыз. Ал Ресейден келетін астықты шекарадан кедергісіз өту үшін лауазымды қызметкерлерге пара берген Ринат Түксінбаевқа, көліктік бақылау қызметкерлері Болат Нығметовке, Нұрлан Бердіғалиевке, аумақтық инспекция қызметкері Асланбек Галиевке және жол полициясының инспекторы Диас Сейтқалиевке, Александр Калиничевке және Ноян Халеновке қатысты сот үкімі өзгеріссіз қалдырылды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Ақтау қаласындағы бұрынғы жатақхана қазіргі оңалту орталығында тұрып жатқан тұрғындар редакциямызға хабарласып шағымдарын жеткізді. Олардың айтуынша, орталықтың басшылық құрамы жиналыс жасап 31 желтоқсанға дейін бөлмені босатасыңдар деп ауызша ескертіптіміз. Қақаған қыста қуып шықса қайда барамыз деп алаңдаған жалғыз басты аналар мен көп балалы отбасылар жергілікті биліктен мәселені шешіп беруін сұрайды. Ал 16 орнының башысы, біз ешкімді қумаймыз, тек 4-ші қабаттағы тұрғындарға 5-ші қабатқа көшіңіздер деген ескерту жасадық дейді. Әртесім Жаслан Мұқан мәселенің мән жайын біліп көрді. Сюжеттен көрейік. Бұл орталық бұрын жатақхана еді, кейін мемлекет меншігіне өтіп 16 орталық болды. Махаббат Ізбасарова осы 5 қабатты нысан жатақхана болып тұрған кезде бөлме алған. Көшіп келгеніне 1 жыл болыпты. Үй кезегіне тіркелгелі жатқан ол жаңа баспананың кілтін алғанға дейін осы жерде тұруға мәжбүр. Қазір құжаттың жырымен жүр. Орталықтың ай сайынғы коммуналдық төлемдерін кешіктірмей өтеп жүрмін дейді ол. Бала шағасымен қаңғып қалмаудың қамын жасап жүрген жалғыз бастана орталықтан қуып шыға ма деп алаңдайды. Себебі жақында осындағы тұрғын тұрғындармен жиналыс өтіп, бөлмені босатасыздар деген ауызша ескерту алыптымыз. Мен өзім қатыстым ол жиналысқа. Сол кезінде Ғалия деген юрист айтты, біз декабрьде сіздерді шығарамыз деді, соған дайын болыңдар деді. Сол кезінде мен өзім жеке өзім сұрақ қойдым. Ол сол шығарайын деп атқан кезінде сіздер бізге ескертесіз ма дегенде айтты, приказ қол қойылсын, біз ескерту береміз деді. Енді ол қарайған халық, ол жалған нәрсені айтпайды ғой. Енді бұлар сол өздерінің әрекетін қазір жоққа шығарып отыр ғой. Жақсы, оны өздері біледі, өздері жауап береді. Бірақ бүгінгі жағдайға тағы да хабарсыз. Ештеңе жоқ, мен бүгін саған екіде естім. Төртінші этаждан дейді, төртінші этаждан бесінші көшесіңдер деді. Махаббат Ізбасарова секілді басқа да тұрғындар осындай уәждерін айтты. Олар 4-тен 5-ші қабатқа көшкілері келмейтіндерін мәлімдеді. Себебі ол жердің тазалығы сын көтермейді. Бөлмелердің есіктері қирап, су ағарлары дұрыс жұмыс жасамайтынға ұқсайды. Көшіргілері келсе, басқа жатақханадан орын берсін деген талап қойды. 4-ші тазан 5-ке көшіріп отыр ғой. Ал мен 5-ке көшпеймін. 5 қандай 5-те ешқандай жағдай қарастырылмаған. Ол жерде балкондар, есіктер бәрі сынық. Қазір қыстың уақыты, балдар қайтайды, ауырып қалып отыр. Тол бір күн айтып отырмын ғой. 2 күн жылу болмаса, 3 күн жылу ыстық су болмайды. Алдында тіпті бір апта да ыстық су болған жоқ. Отопление де болған жоқ. Қазіргі таңда мен үйімде де даже отопление жоқ тұр. Сол себепті талабым, осы мен өзім басқа жатақхана сұраймын. Бұл нысан қазір 1-ші және 2-ші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандар үшін оңалту орталығы болғанымен, бұрын жатақхана уақытында қалып қойған 200-ге жуық тұрғын әлі тұрып жатыр. Олардың коммуналдық берешегі 10 миллионға жуықтады дейді мекеме басшысы. Ал жатақхананы босату жайында ешқандай әңгіме айтылмады деп отыр. Тек 4-ші қабаттан 5-ші қабатқа көшіру туралы ескерту ауызша айтылғанын растады. Егер жатақханадан шығатын жағдай болған кезде, біз уведомление беріп, онда қазір алдынан ескертіледі. Ондай бізге, біздің тарапымызда ондай мәселе болған жоқ. 4-ші этажда көп тұрғындар көп босатылғандықтан, көп бөлмелер бос тұрғандықтан, біз 1-ші этажға бірыңғай қылып тұрғындарды орналастырайық деп, комнаттары 5-ші этажда бірнеше комнат бос болғандықтан, 5-ші этажға көшуге тұрғындарға айттық. Алаңдайтын ешнеге жоқ. Жатақханадан ешкім қуылмайды. Ал бір қабаттан 2-ші қабатқа көшу мәселесі ол рет-ретімен шешілетін болады. Тұрғындармен келісіліп реттелетін шаруа дейді орталық басшысы. Коммуналдық төлемге келетін болсақ, заң аясында тұрғындар қарыздарын өтеуі міндетті дейді Айбаша Ордабаева. Руслан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Батыс Қазақстан облысы Тасқала ауданының 4 жасар тұрғыны скарлатин ауруынан көз жұмды. Қайғылы оқиға 5-ші желтоқсан күні тіркелген. Дәрігерлер дерті деген бүлдіршін ауруханаға ауыр халде жеткізілді деп отыр. Толығырақ алдағы сюжетте. Скарлатин жәншау бұл жұқпалы дерт емес, инфекциялық ауру дейді облыстың бас санитар дәрігері Мұқанғали Арыспаев. Және бұл ауруға қарсы екпе жоқ көрінеді. Скарлатинге вакцина жоқ. Тек қана профилактикалық жаңағы өзіндік гигиенаны сақтау, ережесін сақтау керек, балалар қолдарын жуу керек, барлық балабақшаларда жаңағы өзіндік гигиенасын сақтау керек, сонымен қатар жаңағы төсектердегі жаңағы жабатын жаңағы постельдік және солардың бәрі таза болу керек, барлық санитарлық гигиеналық шараларды сақтау керек. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ерлан 90 бала өлімі тіркелген алғашқы жағдай екенін мәлімдеді. Скарлатин ауруы тіркелген Тасқала ауданының балабақшасы карантинге жабылған. Себебі
ауру жұқтырып отырғандар осы балабақшаның тәрбиеленушілері екен. Науқастар жұқпалы аурулар ауруханасында емделіп жатыр. Төртеуінің жағдайы біртіндеп жақсарып келеді. Қайтыс болғаннан кейін диагноз скарлатина, өкпенің қабынуы, миокардит, жүректің жаңағы миокардының ісінуі, оның қабынуы сонда диагноздар қойылады. Енді ары қарай жаңағы гистологтар гистологияға керек анализдерді алды. Толық диагноз қою үшін оған енді бір жұмадай уақыт керек. Ал скарлатинамен ауырып көз жұмған 4 жасар қызға сараптама жасалған. Дегенмен оның өліміне нақты не себеп болғаны қосымша зерттеулерден кейін анықталады. Вспышка заболеваний, в принципе, ежегодно. Балалардың жағдайы күн санап жақсарып келеді. Осы айда аурушаңдық көбейіп кетті. Бұл тұмау және қызылша ауруларының да көбеюімен байланысты болуы мүмкін. Биыл өңірде 700 адам скарлатина жұқтырыпты. Олардың дені жасы 14-ке толмаған балалар. Мамандардың айтуынша, негізінен иммунитет әлсірегендер аурушаң болып келеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйектер арнасы. Оралдағы 38-ші мектеп лицейдің 8-ші сынып оқушысын жәбірлеген жасөспірімдердің ата-аналары жауапқа тартылды. Осы келеңсіздікке жол берген мұғалімдерге де енді шара қолданылады. Толығырақ алдағы сюжетте. Төменгі сынып оқушысын сабаған жасөспірімдердің ата-аналары жауапқа тартылды. Айта кетсек, 9-ші сынып оқушылары өзінен 2 жас кіші жеткіншекті әжетханада сабауды әдетке айналдырған. Мұнымен шектелмеген тентектер осылай күш көрсеткен видеоға түсіріп Инстаграмға жарылапты. Баласы таяқтан көз ашпаған баланың ата-анасы бұл балаларға да қатаң жаза қолдануды талап етіп отыр. Өйткені әлімжеттік жасаған жасөспірімдердің әке-шешесі кешірім сұрау түгілі өздерін балағаттаған көрінеді. Біз әлі де біздің неміз бар. Бойымызда біз кешіру деген жоқ. Есесек, талабыңыз қандай? Талабымыз енді басшы орнынан кете ма, или жаңағы балалар да өздерінің жазасын алсын. Толығымен шешіледі деп ойлаймын, ол басшыға байланысты ғой бәрі де. Қарау керек мектепте не болып жатыр. Камера қайда десем, камера жоқ. Енді қаңтар айында қондырылады дейді. Ол неге оған деген қондырылмады сол камера? Басқа жерде бар дейді. Енді басқа жерде қосшы десең, жасамай тұр дейді. Неге олай айтады ол басшы бізге? Каждый барамыз бізге жауапкершіліксіз қарайды, бізді қабылдамайды. Бүгінде Орал қалалық білім беру бөлімі құрған комиссия лицейдегі лаңды тексеріп жатыр. Баласы қысым көрген ата-ананың жаны қайна құлақ аспаған оралдық омбудсмен де жұмыстан кетуі мүмкін. Оралда іссапармен жүрген оқу ағарту министрі бұл мәселені бір аптада шешуді тапсырды. Қоғаммен жұмыс істеуде, балалармен жұмыс істеуде жалпы бұндай балалар қорғау өкілінің екі тілді болғаны абзал. Себебі баламен тілдесу үшін де оның тілін де сөйлемеу бұл да балалардың белгілі бір деңгейде құқығын шектеуге алып келетіндігі белгілі. Сондықтан бұл көтеріліп отырған мәселе заңды және өте қажетті деп есептеймін. Ал Батыс Қазақстан облысының полиция департаментінің баспасөз қызметі ұсынған ақпаратқа сүйенсек, күш көрсеткен балалардың ата-аналары жауапқа тартылды. Тексеру нәтижесінде 9-ші сынып оқушысының ата-анасына қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 435-ші бабына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйектер арнасы. Қазақстан армиясы үшін чехиялық ұшақтар сатып алынды. Бұл арқылы Ақтөбе әуе қорғанысы күштері институтының авиациялық паркі жаңа техникамен толығып отыр. Жақында жергілікті аэродромда алғашқы оқу-жаттығу рейстері орындалады. Қорғаныс министрлігі жаңа ұшаққа қанша қаражат жұмсады? Арнадылшысы анықтап көрді. Әмбебап L-410 ұшағы әскери университет курсанттары үшін де, оқытушылары үшін де зор қолдау болды. Әуе техникасы өз класында ең жеңіл ұшақ саналады. Олар экстремалды температурада ауаға көтеріліп, қолайсыз ауа-райы жағдайында да ұша алады. Көкке көтерілуіне жарты шақырымдық ұшу қону жолағы жеткілікті. Мұндай ұшақ далаға да қона алады. Ең бастысы курсанттарымыз бен ұшқыштарымыз барлық ұшу талаптары мен халықаралық бағыттарға сай келетін жаңа заманауи жабдықтар алды. Бұл ұшақтар 19 адамдық жолаушыларды тасымалдауға немесе десантшыларды түсіруге немесе 1000 килограммға дейінгі жеңіл жүктерді тасымалдауға арналған. Жылдамдығы сағатына 400 километр. Толық цистерналарымен ұшу қашықтығы шамамен 1200 километр болады. Жаңа ұшақтар келгенге дейін әуе қорғанысы күштері Ақтөбе әскери институтының курсанттары Ан-26 ұшақтары мен Ми-8 тікұшақтарында ұшу дағдыларын шыңдады. Қазір болашақ ұшқыштар ұшу алдындағы дайындықтан өтіп жатыр. Олар жақында жаңа ұшақтың тізгінін ұстайды. Біз бұл ұшақтарды көптен күттік. Бұған дейін жеңіл моторлы R2002 ұшағында тағымдамадан өттік. Қазір осы техника түріне толық оқу курсынан өтіп жатырмыз. Жақсы әсер күтеміз. Ұшақ қиын ауа-райында ұшуға мүмкіндік береді. Бұл ұшақты меңгереміз деп сенемін. Біз дайындаламыз, оқимыз. Сондықтан ұшуды бастамас бұрын теориялық тұрғыдан мұқият дайындалу керек.
Чехияда жасалған ұшақтың құны шамамен 7 миллион доллар. Қорғаныс министрлігі курсанттарды оқыту үшін тағы бірнеше ұшақ алуды жоспарлап отыр. Жаңа техника келер жылы сатып алынады. Айым Сүлейменова, Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. Ақтөбеде тұрғын үйдің жартылай шіріген ағаш баспалдағы опырылып түсті. Сол мезетте 38 жастағы әйел баспалдақтан түсіп бара жатқан. Тұрғынның миы шайқалыпты. Енді тұрғындар баспананы апатты деп тануды талап етуде. Бірақ шенеуніктер бұл өтінішті қанағаттандырмай отыр. Баспана иелерін қауіпсіз жерге көшіруге не кедергі? Сюжеттен айтамыз. Я выходила на работу и упала вместе с лестницей. Поначалу было страшно, я думаю, я легкие себе отбила, потому что дышать было тяжело. То ли шок, то ли действительно от удара. А потом поняла, что что-то с левой ногой. Ну, естественно, я начал кричать, все соседи выскочили, вызвали скорую. Осыдан бір күн бұрын бейқам жүрген Екатерина Новикова оқыс жағдайды бастан өткерді. 38 жастағы әйел бірінші сыныпта оқитын қызын мектептен үйге алып келіп, қайта сыртқа шықпақ болған. Сол мезетте сықырлаған ағаш баспалдақ опырылып, тұрғын жазым бола жаздаған. Жарақат алдым, өкпемді зақымдаған шығармын, өткені тұншыға бастадым. Көршілер жаныма келіп, жедел жәрдем шақырды, менің миым шайқалған. Екінші қабаттан төменге құлаған әйелдің көмекке шақыруға күш қуаты болғаны ғажап жағдай. Оның үстіне сол маңда өзге тұрғындар да болған. На работу не можем, и в школу не можем пойти. Получилось вот так вот, теперь мы заблокированы. Бабушка у нас сейчас вышла в больницу, назад не знаю, как она зайдет. В прошлом году сдали документы. Өткен жылы модернизацияға құжат тапсырдық, бірақ ештеңе жасалмады. Біз өз қолымыздан келгенді жасадық. Биыл жылу ажырады, үш апта бұрын 30 мың теңге жинадық. Тұрғындардың айтуынша, кірпіші 1960 жылдары қаланған екі қабатты ғимараттың тозығы жеткен. Өткен жазда комиссия келіп, мамандар бұл үй мүлде апатты емес деген қорытындыға келген. Олардың сөзіне сенген шенеуніктер тұрғындарға жөндеу жұмыстарын жүргізуге кеңес беріпті. Ал мына төтенше жағдайдан кейін шұғыл түрде демеушілер табылып отыр. Қазір біз демеушілік тарапынан жұмыс жүргізіп жатырмыз. Жақын арада бітіреміз. Қазір мына лестницаға жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Лестницаны темірден жасатамыз. Мамандар екі күн ішінде тұрғын үйге металл тірегіші бар жаңа баспалдақ жасауға уәде берген. Әзірге тозығы жеткен үйдің иелері қолдан жасалған баспа арқылы жоғары қабатқа көтеріліп жүр. Әкімдік азаматтарға бұл баспананы бұзып, қоныс аударуды күтпеу керектігін айтқан. Сондай-ақ, термо жаңғырту жұмыстарын жүргізу бойынша келіссөздер жасауға тырысуда. Айта кету керек, Астана ауданында тағы 14 үй апатты деп танылған. Айым Сүлейменова, Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбеден. 2023 жылы автокөліктегі өрттер саны 66% көбейген. Бұл туралы Орал қаласының төтенше жағдайлар басқармасы хабарлады. Өртке көліктегі техникалық ақау себеп болған. Оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында басқарма мамандары жергілікті полиция қызметі басқармасымен бірлесіп, темір тұлпар иелеріне түсіндіру жұмыстарын бастады. Газ баллон жабдығы орнатылған автокөліктер қала көшелерінде жүйткіп жүр. Мұндай көліктерде өрт қаупы барлық жерде жоғары. Әсіресе қыс мезгілінде темір тұлпар иелері сақтық шараларын қатаң сақтауы тиіс. Әрине жүргізушілердің барлығы бірдей заңнама талаптарына мойынсұнбайды. Төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері шаһардағы сауда орындарының паркингі мен жабық автотұрақтарды аралады. Мамандарға тәртіп сақшылары мен еріктілер қолғабыс жасаған. Бұл профилактика күш салып, жабық паркингтерде, автотұрақтарда, ГВЖ жағынан газбен жабдықталған автокөліктерді өрт қауіпсіздік ережелерін алдын алу бойынша жүргізілуде. Қала автомобиль жүргізушілеріне және автотұрақтарда қою бойынша ескерту жұмыстары жүргізілуде. Қауіпсіздік талаптарын сақтау жүргізуші мен тұрғындардың өмірін сақтайды, дейді төтеншеліктер. Биыл автокөліктердегі өрт саны 50-ге жеткен. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 66%-ға өскен. Соңғы рет 24-ші қарашада Сырым ауданында өрт оқиғасы тіркеліп, газ баллон жабдығы жарылған анықталды. Төтенше жағдайлар басқармасы барлық жүргізушілерге газ баллонмен жабдықталған автокөліктерді жерасты тұрағына қоюға қатаң тыйым салынғанын ескертеді. Заңнама талабы бұзылған
жағдайда әкімшілік жаза көзделген. Сондай-ақ алдағы жылдан бастап газбен жүретін автокөліктерге арнайы белгі жапсыру міндеттеледі. Айым Сүлейменова, Марлен Исқалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Қадырменді телекөрермен, бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан сондай-ақ WhatsApp желісіндегі каналдан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.